Черкесктен сөйлөйбүз, күн жакшы болсун баалуу радио тыңдаучулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Башлайбыз Яшоо агынында деп аталган радио берүүбүздү. Ногай районының Эркин Халк ауылында былтырдан бері Юма мешітінің құрылысы бардырлады. Ауылдың имам хатыбы Мұратали Бадраковтың айтуына көре, мешітінің құрылысы халықтың ярдамымен өр барады. Ауылда бүгінгі күнде бары келмеге сүйген ямағатты сыйдыратаған мешіт жоқ еді. Сол манеде ямағат жиылып, ұйғынлаушы көп түзіп, құлық етіп басладылар. Қысайларының шуақлы күндерінде де құрылыс ісілеулері тоқтаусыз бардырладылар. Бүгінгі күнде Юма мешітінің іргелері көтеріліп басталғандар, Мұратали Бадраковтың білдіруіне көре, биыл яз айларында іргелері көтеріліп, төбесі жабылмаға да қарарланады. Бұл іс қайтарылып айтсақ, бар ямағаттың күш салуымен бардырлады. Бисмиллахиррахманиррахим. Басында айтайық болатаным, бізде мында алақауында өзімізде мешіт бар, Еліншіктің жағасында кішкене мешітіміз бар. 88-ші жылда соны қарттар салған. Біз сонда намаз қыламыз. Аманда бір 4-5 жыл артта сонда изатпан соғылдық біз. Со мешітке сыймай басладық. Ораза байрам болсын, құрман байрам болсын, халқы ямағат жиылады байрамға, байрам намазға. Екі кесек болып намаз қылмаға керек болады анады. Ямағат екі кесек бөлінеді. Бір кесегі айтпаға мешіттің ішіне кіріп намаз қылса, ана бір кесегі айтпаға қарап тұрады анады тыста. Сонын себеп, сонда изатқа келдік. Мына ораза байрамынан соң, ораза байрамынан соң бір майдың бір бесінде бір жиын еттік ямағаттан. Сол жиында орыс тілінде айтсақ, оргкомитет аштық. Ондан басқа счет неттік, счет аштық мында, оргкомитет болды бізде. Сол затты айырдық. Ондан басқа бір сөзге келдік. Мында айтайық болатаным, ең бірінші зат, сол бір сөзге келгеніміз. Бір сөзге келіп, сол затты аңладық. Сондай ниет еттік, байғамбарымыз айтқанда, Мұхаммед пайғамбар саллаллаһу алейхи айтқан сөзі бар. Әрбір адам өз ниетіне көре қаралық деген. Сондай ниет етіп, бір сөзге келдік. Яңы мешіт салма керек екен. Аллах айтса, бір екі жылдан 500 адам сыйдырған мешіт ауылдың ортасын ярасы қылақ. Ару бізде құлықтарымыз алхамдулилла бек еңіл барады. Құлығымызды басладық біз. Еңілдің Аллах субхана тағала еңіл етсін бізге құлығымызды иншаалла. Аллахтын әмірімен құлығымызды тезден құтлық. Құлығымызды басылған заманда ямағатымыз бек сүйінді, бек зауқланды. Сол құлықты еңілінен етіп басладық, заливат еттік, блокларымызды тіздік. Ясияуға ямағат келеділер, ялғыз етпейділер. Саулайда келіп, бек икон ярдам етеділер мешітімізге. Яңы мешітте ер адамдардың намаз қылатаған абдез алатан ерлері, сондай болып қатын қыздарға намазларын қылмаған ерлері, кіретаған ескілері айырым болып қарарланған. Сондай болып мешітте неке ақ қилатаған бөлмесін ярастырмаға да ойланадылар. Етіліне таған ісілер үшін ауыл яшаушылары икон мүсіреуіклерін білдіреділер. Ауылымызда бір ару мешіт салын етір. Сау болсын жастылар. Жастыларымыз бек жігіт. Алла тағала қару берсін. Хайырлы мешіт болсын. Адамларымызға да, дүниямызға да Алла тағала амансылық берсін. Сосы болатан яман затлар көтер артқа кетсін. Ару затлар алдыда тізіліп барсын. Апендіміз бек жігіт, ясылары бек көтереді. Ясылары да ару ясылар бек разымыз көтері. Апендімізге бек игілік тілейміз. Сау ауылдан тілеймін дүниямызға яқшылық. Хайырлы мешіт болсын я Алла. Бек игізат етіледі мында. Мен алақауын дескенмін өзім. Мына жерде шаһарда тұрамын, өзімізді алақауын деп санаймыз біз. Школға да мында барған мен иконлерімізде мында ятады. Құрман байрамға мешітке мында келеміз. Талақа ден зат мұтылған сөйлеміне көрдім мен возрождаться етіп бастады нау. Мен молодежді иконлерде. Өзге мен адам хот қолынан келген финансово помаятсын. Саулайда келе алмайды, например. Мен сөйту аңлаймын. Нау Марат айтқандай бір най ішіп алып салсаң да нау бір икон затпен қайтайық. Сөйлегінде бек егізат, Наубек сүйінеме, что халықты сплайт кетілгеніне. Мешіттің құрылында тек ер адамдар туу хатынлар да қатынасадылар. Олар құлықшыларға дәмілі аслар, зияпетлер әзірлейділер. Бұл мынадай икон игілік кесеклерден біз сорпа еттік дедік. Бір сорпамен тоқтамаймыз, міне қазарымыз
oğa ikinci asta etip onda söylü saqlap turamız sor isley yıllay bulay işin dep. Sondan sebep mine hazır navda jü bolğan damlengen bor dep saqlaymız. Na un qutulğanımız bin stolumuzdı tizip ötüyümüz nemizdi. Şırında qondurmay saqlap turamız yaslarımızdı. Allah razı olsun adamlar өсөдү, ямагат өсөдү. На өзү жолдун үстүндө турады, көрөсүз. Байдан атлы болсун, яя болсун, машина болсун, көтөрүштү түсүп сорайдылар. Кайым келедилер, сорайдылар. Бирөө суу акеле атыр, бирөө бызат акеле атыр. На у сауый зат этлета, на у ямагат пан салынады, халк ямагат пан. Жолдун үстүндө турат анда ру на у. Бирактан. Көт мен ну на у яңы-яңы болуп атыр, назат сауый яңы-яңы болуп атыр. Халк ямагат яңы-яңы кире атыр. Сол затларды аңлап баслаган. Allah razı olsun, kol adam kop zat etti. Bulay da özüm razılığımda aytyak bolaman. Endi biz mındagı aulda yaşaytan adamlar özümüz üylörümüzge ketip de aşıp keme olayak. Amanda sonday Allah razı olsun, kıska yakıllar sonday adamlar da tabıldı. Mında kazan asıp, bizde eski meştimizde, kişki meştimizde onda kazan iyi var. Kazan asıp Allah için Muhammed Bayhambar, Mehmet Bayhambar'ın aytkan sözü var. Bir şöpte alıp, bir şöpte alıp bir yaka salsan mına meşitin nesimin. Allah-u Teala yennet ol adamla salır degen, altından üy salır degen yennette. Sonan sev Allah razı olsun, kıska yakılar kutresti, kov adam nazatka karsadı. Hem onlar da... Ek ayartta basanan kuluklar bir günde toxtanmaydılar. Bugün de kelesli teknika kelip, yaslar bolak mineraların berkitbelerine cement kuyu kuluklarını bardıradılar. Tezden mekan köterilip, yamağatı yılıp, yoğardan azan şakırılğandı istermiz dep senemiz. Karaşay Şerkeş Respublikadın ökmetlik filarmoniyasında Halimat Bayramukova atlı kitapxanadın 100 yıllığına bağıslanan filmnin prezentatsiyası ozdı. Ömürdün tepterleri dep atalğan film Halimat Bayramukovadın atın yürgüstütken Millet kitapxanasının 100 yıllık мерекесіне тарихына бағысланған. Проекттің басшысы Ася Байрамукованың айтуына көре, бұл видео кітаптан көп затларды білмеге болақ. Құлығымыздың бас мәнесі кітапханадың өткен жолын көрсету болады. Мұнда 100 жылдық тарих, құлықшылардың жиған сұлыбы, ескерулер, жазушылар мен шайырлар мен етілген жолғыслар, кеңеслер кіргізілгендер дейді ол. Халимат Байрамукова атлы кітапхананың 100 жылдығының қалыбында біз өзімізге қонаққа сосы кітапхананың құлықшысы Наза Уракчиеваны шақырғанбыз. Ем сөйле сол хабарласуымызды тыңламаға деп сізді бәлі радио тыңдаушылар шақырамыз. Наза, сіз бізге келе тағаныңыз бірінші келе туыл. Бізге еда келе тұра, сіз айтып оздық, бұйыл 100 жыл болады біздің кітапханаға, республикалық кітапханаға. Әлбетте оның тарихы да айлақ қызықлы. Соту ма, соның тарихы ақында біраз хабарлап басталсаңыз екен. Айтайын бір-екі сөз со тарихтың ақынан. Біздің библиотекамыз, орысша айтсаң, ровесница республики, екеуіне де 100 жылдық. Библиотека, бірінші библиотека ашылған адвокат Алиевтің үйінде. Құры 5600 книга болған. Сол книгарды оқитан адамдар үшін 6000 үшкерім ағынлар. Ансон басқа үйде болған, ансон қалған азаматында ярцы янған, ярцын музейге бергенлер. Сүйті-сүйті. 1961 жылда мына яңғы библиотека салынып, сонда көшкен и сөйлеу үшкім сол библиотекада 500-ден көп книга жиылған сөйле. Икон республиканың орталығында орнасқан ярасықлы меканда сөйле түрлінісілерде бар, әлбетте 100 жылығыман байланысты. Не затлар ауысқанды сіздің кітапханаңызда? Бек көп түрлінісілер болған, сол елдің ішінде Бес керем библиотекада түрлендіргенлер атын библиотекада Халимат Байрамукова атлы аты берілген. Сонан бертін библиотека сон атын үрістеді. Бес мүлет біздің немізде, республикамызда. Сол бес мүлеттің ішінде ноғайлар. Ноғайларға бек көп мероприятиелер өзғарамыз библиотека.
презентация, мне любой книга шықса, сол книгада обязательно презентовайтымыз, шақырамыз студентлерді, школьниклер сор білсін сол адам мақынан деп. Иконлерді шақырамыз құрсо нетпе, сол айтсынлар сол книгада мақынан деп. Мен білем, мен копиялардың бойында тысын мен меканыңызды ярастыру құлықлар бардырылмай тұрады анеді, сөйлеу заманда бардырлады. Қайтып түрленікті, түрленем затлар етілгенді. Түрленеді, скорес, озат анадымлер, қайды ярасқон библиотекамыз, біздің главамыз бек ярдам етеді библиотека, сау болсын. Библиотеканың іші де, терезерін де, нерін де ауыстырғанлар, түрленген, 100 жылға библиотекамыз бір түрлі болын. Маға ардайымда қызықы болатайын, азамыне бұрынғы кітаплар сақланғанлар мы сақланған бар. Қайырды тұрадылар да, олар қайтып сақланадылар да? Книжный памятники деп айтылады, сонда отдельно саулай со алдыңғы бұрынғы книгалар сонда отдельно тұрадылар. И мне адам келсе, я зада отдельно, ну, просьба, со, неден выдать книгу, деп, сонан береміз со книга. Берме боласа, сонда бұрынғы кітаплар қолға? Береміз, келгеніңізге, хабарлағаныңызға, мен сізді ақиректен құтылаймын. Міне, сіздің қылығы тұтаған еріңіз кітапхана, республикалық кітапхана биыл 100 жылдығын белгілейді. Сол икон мерекеге әрбірімізде бір келісетін боламыз, неге десең, біздің әрбір мүлеттің, әрбір райондың, әрбір газетамыздың, халқымыздың сол белгілері, жазылғандары, олардың тарихы сізде сақланады. Сізге икон тестінікілер, жетімшілер сағынаман. Бұл бізде қонақта Халимат Байрамукова атлы республикалық кітапханасының алдышы құлықшыларының бірісі Наза Уракчиева. Thank you.
кетесің, мұттың ма сен юлыңды, сүйу күшлі білесің, не зат бүлді ойыңды. Керек болсағын сүйгінім, япырағым мен оным, шешеке. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылықтан қалыңыз.